Армыс қадірменді көрермен, Атырау арнасының эфирінде түйін ақпаратты сараптау бағдарламасы. Осы апта қандай жаңалықтармен есте қалды? Бірге білетін боламыз. Есімім Нұрсұлтан Нұрсейіт. Біз бағдарламамызды бастаймыз. Парламент сенатына жаңадан 20 депутат қосылды. Орталық сайлау комиссиясы сайлау нәтижесін жариялады. Еске салайық, 14 қаңтарда елде сенат депутаттарының сайлауы өткен болатын. Сайлау қорытындысымен Қазақстан Республикасы сенаты 40%-ға өзгерді. 2017 жылы сайланған депутаттар жылы орнымен қоштасты. Сайлау науқаны кезінде орталық сайлау комиссиясының интернет ресурсы арқылы сайлаушыларды тіркеу, дауыс берудің алдын ала қорытындыларын шығарудың онлайн сервистері жұмыс істеді. Саяси науқан қалай өтті? Толығырақ бейнематериалда. Сенат сайлауында бір мандатқа 6 үміткерден келді, жалпы 130 кандидат ниет білдірген. Тіркеуден өтіп дауысқа түскені 55, дені өзін өзі ұсынған. Бұл азаматтық қоғамда және саяси мүддесінің жеке саяси мүддесінің артып келе жатқанын көрсетеді. Аумақтық сайлау комиссияларының деректері бойынша сайлауда дауыс беруге 3167 таңдаушының 2904-і немесе 91.7%-ы қатысты. Бәріне қарсымын бағаны бойынша дауыс беру құқығын барлық өңірлердің таңдаушылары қолдана алды. Сонымен әр өңірден бір өкілден 20 сенатор сайланды. Жаңа құрамда 3 әйел бар, 4 депутат қайта таңдалды. Олар Алматы, Жетісу, Ұлытау облысы мен Шымкент қаласынан. Облыстық мәслихаттың 5 хатшысы, облыс әкімінің 4 орынбасары және 2 аудан әкімі, мемлекеттік органның 2 қызметкері, оқу орнының басшысы бар. Депутаттардың орташа жасы 53, сайланған сенаторлардың бәрі қазақ. Бюджеттен 369 миллион теңге бөлінді. Оның ішінде әрбір кандидатқа 550 мың теңге кандидаттық расходтарына берілді. Сайлаушылардың 50%-дан астам дауысын жинағандар осылайша сенаторлар қатарына қосылды, ал сайлау күні ел аумағында ешқандай заңбұзушылықтар тіркелмеген. Жыр болған жайылым мәселесі үкімет отырысында тағы көтерілді. Өткен жылы 5 миллион гектардан астам жер мемлекет меншігіне қайтарылған. Оның 4,8 миллионы жайылымдық жерлер. Заңсыз біреудің игілігіне өтіп кеткен немесе игерілмей қалған жерлерді қайтару бойынша әзірге Қарағанды облысы көш бастап тұр. Төртліктің төлін баққан ауылдағы ағайынның жағдайын жақсартуға қатысты тақырыпта Дарын Сағитов жалғастырсын. Малға жайылым таппай жүргенде жер пайдаланушылардың немқұрайлығынан 90 миллион гектар эрозияға ұшырап кеткен. Ауыл шаруашылығы министрі осылай деді. Оның 29 миллионы ені мүлде жарамсыз. Есесіне қазір 15 облыста мал жайып үшін 9 миллион гектарға жоқ жер жетіспейді. Бұл көбінесе жеке қосалқы шаруашылықтарда мал санының өсуімен байланысты. Елімізде пайдаланбай отырған бос жатқан жайылымдардың жалпы көлемі қанша және оларды қайтарып алудың мүмкіндігі қандай? Ғарыштық мониторинг директорының жұмысы бойынша біз 11,8 миллион гектар пайдаланбай жатқан жерден анықтадық. 5 миллион қосымша қайтару жоспарын әрбір облыста аудан бөлінісінде бөліп бекітіп қойдық. Қазір бұл бағыттағы жұмыстар басталып кетті, деді министр. Заңсыз иеленген және иерілмей жатқан жерлерді қайтару келер жылда жалғасын табады. Өткен жылы мемлекет меншігіне 5,2 миллион гектар жер қайтарылды. Алқаптар аумағы бойынша Қарағанды облысы көш бастап тұр. Аймақта 1 миллион 224 мың гектардан астам жер қайтарылды. Түркістан облысында 521 мың, Қостанай аймағында 518, Ақтөбе облысында 510 мың гектарға жоқ жер мемлекет меншігіне өтті. Алғашқы бестікті Павлодар облысы түйіндейді. Аймақта 379 мың гектар жер қайтарылды. Ал ең аз жер қайтарылған аймақ Абай облысы. Мұнда небәрі 67 мың гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылған. Бұл мәліметтер ауыл шаруашылығы жерлерінің интерактивті картасында кез келген азаматқа қол жетімді. Жер карта нүкте, ғарыш нүкте кезет геосервисінде бұған дейін игерілмеген. Заңсыз беріліп, мемлекетке қайтарылған учаскелер туралы барлық ақпарат орналастырылған. Үкімет басшысы жиында әсіресе ауыл маңындағы жерлерді қайтару маңызды деді. Жайылымдық жерлермен қамтамасыз етпейінше мал шаруашылығын толыққанды дамыту мүмкін емес. Бұл еліміздің азық-түлік қауіпсіздігіне тікелей қатысы бар аса маңызды мәселе. Осы жылы тағы 5 миллион гектар жерді қайтарып алу жоспарлануда. Жалпы өңір әкімдері жайылым мәселесін оның ішінде қайтарылған жерлерді бөлуді ерекше бақылауда ұстау қажет.
Қазір жердің одан әрі тозуын болдырмау да аса маңызды. Осыған байланысты ауыл маңындағы жемшөп алқаптарын жақсарту шаралары қолға алынды. Өткен жылдан бастап 205 миллион гектар ауыл шаруашылығы жері цифрландырылды. Карта 2024 жылдың соңында аяқталады. Оның көмегімен жерді қайта бөлген кезде қатаң бақылау жүргізуге мүмкіндік болады. Атырауда 82 мыңнан аса адам медициналық сақтандырылмаған. Бұл туралы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры Атырау облыстық филиалының директоры Байтолла Ғазиз мәлім етті. Медициналық сақтандыру жүйесінен тыс қалғандардың басым бөлігі Атырау қаласы, Құрманғазы мен Исатай ауданының тұрғындары. Президенттің өзі қордың жұмысына сын айтқан болатын. Тиімділігінен гөрі тиімсіздігі көп қордың қазіргі халі қалай, қандай өзгерістер бар? Айзада Ғабит зерттеп көрді. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі Қазақстан Республикасы аумағында 2016 жылдан бері бар. Бұл жүйе халықтың денсаулығын қорғау үшін олардың барлығына бірдей қызмет көрсету мақсатында іске асқан. Медициналық көмек екі пакетпен жүреді. Бірі тегін кепілдендірілген медициналық көмек болса, екіншісі міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінің пакеті. Тегін медициналық көмекке жедел жәрдем, санитарлық авиация, стационарда алмастыратын күндізгі емханалар, стационарлық көмектер кіреді. Ал міндетті медициналық сақтандыру жүйесіне диагностикадан бастап бақылау, емдеу және бейінді мамандардың кеңестері де осы пакет есебінен. Жалпы Қазақстан Республикасының барлық азаматтарына тегін кепілдендірілген медициналық көмек сақтандырылған-сақтандырылмағанына қарамастан тегін беріледі. Сонымен қатар қандастарымызға, шетелден азаматтарына тұрғылықты осы Қазақстан Республикасында тұрып жатқан немесе азаматтығы жоқ шетел азаматтарына да тегін кепілдендірілген медициналық көмек пакеті шеңберінде тегін медициналық көмек көрсетіледі. Жұмыс берушілер өздерінің қызметкерлері үшін жалақының 3%-ын аударады. Бұл жерде ескере айта өтуім керек, ол ең төменгі жалақының 10%-ан аспау керек, яғни 21 теңгеден аспау керек. Сонымен қатар қазіргі таңда халық игілігі үшін Дамумет ақпараттық жүйесі де жұмыс істеп тұр. Мәселен, геолог ықшам ауданындағы емхананың өзінде 32 мыңнан астам тұрғын бар. Оның тек қана 5 мыңы мобильді қосымшаны пайдаланады. Дамумет қосымшасының артықшылығы қажетті ем-дом шараларын алғысы келген науқас емханаға келмей-ақ мобильді қосымша арқылы өзінің учаскелік дәрігеріне жазыла алады. Бағдарлама өте ыңғайлы. Оның ішінде науқастар туралы барлық ақпараттарды алуымызға болады. Сонымен қатар жоспарлы емге жатқызу, яғни госпитализация да осы ақпараттық жүйе арқылы орындалады. Сонымен қатар Дамумет ақпараттық жүйесінің тағы бір ерекшелігі бұл науқастарға арналған мобильді қосымшаның болуы. Мобильді қосымша қазіргі таңда үлкен бізге өзінің жақсы әсерін тигізуде. Ол дегеніміз науқастар үйден шықпай-ақ, біздің тіркеу бөліміне хабарласпай-ақ өздері ешқандай қиындықсыз үйден жазыла алады. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры мен Дамумет ақпараттық жүйесі өз жұмысын қарқынды жалғастыруда. Халық игілігі үшін пайдалануға берілген бұл жүйенің мобильді қосымшасы да үздіксіз қызмет атқаруда. Қоғамдық көліктер мен олардың қызмет көрсету сапасы. Бүгінде бұл мәселе тұрғындар тарапынан жиі көтерілетін жауыр болған тақырып. Қалашылык автобустарда ұзақ күту, лық толы күйде жүретіні жазда қапыры қыста суық деген тұрғындардың арыз шағымы әлеуметтік желілерде қоғам талқысына түсті. Қаламыздың 60%-ға жуығы автобуспен қатынайды. Қытымыр қыстың суығы денеден өтіп тұрған шақта жылы аялдамалардың аялдауға келмейтіндігі тағы бар. Ал жауаптылар жұмыстар кезең-кезеңмен шешіледі дейді. Толығырақ тілші Гауһар Нұрлыбекқызы тарқатып айтсын. Қоғамдық көлік жүрі тұрғындардың басты проблемасын айналды. Күн суытқанда не аялдамадан, не автобустан жылу көрмеген халық наразы. Әлеуметтік желілерді талдау және азаматтардың қалалық автобус тасымалының сапасыз қызметтеріне шағымданушылар азаймай тұр. Өңірдегі автобустар мен аялдамалардың жүрі бітер емес. Жазда іші қапырық, қыста суық деген тұрғындардың арыздары тағы бар. Мұнда тек қана жылынудың бір жолы бар. Ол лық толы автобусқа мініп, тұрғындармен тығылысып тұрып жылыну ғана. Таңертеңде салқын болады. Таңертеңде салқын. Салқын-салқын болады кәдімгідей. Постоянно сондай ғой. Жылулық, ондай қатты емес та енді, бірақ салқын болады көбіне. Алдымен 12-ші маршрутты дұрыстаңыздар. 8, 21-5 маршруттарға жаңа автобус керек. Автобустардың іші салқын. 8-ші маршрутқа пеш қондырыңдар. Өсіп өлдік қой. Автобустың өзін тексеру керек.
22 маршрут 6-да жұмыстан шыққанда ұзақ күтеміз. Келмейді. Іші салқын, қадағалаңыздар, тексеріңіздер. Таңертеңгі уақытта да солай. Қоғамдық көліктердің іші салқын болуы көлікке құйылған дизель отынына байланысты болып отыр. Қыстың суығында жаздық отынмен жүрген автобус жылытқыштары қатып қалуда, ал оның басты себебі бюджеттен бөлінген қаржы. Сол себепті жазғы дизель отынын құюдан басқа жолы жоқ. Бұл көліктің жиі бұзылуына және құбырлардан қара түтін шығуына әкеп соғады. Автопарктың автобустарының жаңағы халықтан жалобы келуі, пештері үрмейді, жаңағындай автобустың іші салқын дегенге байланысты. Bu жерде соляркаға байланысты. Солярка кешегі аяздарда біздің қаламыздың климатына сай келмейді. Сондықтан системаның бойы қатып қалып, біздерге оны жібіту бір автобустың өзіне бірталай уақыт кететін болғандықтан, үш бірдей пеш бар бір автобуста, бірақ сол солярка қатып қалғасын системаның бойын бәрін отырып тұр. Сонымен қатар көптеген тасымалдаушылар 4 жыл қатарынан тіпті 1%-дық пайда ала алмай отырғандарын айтады. Өңірде 6 тасымалдаушы болса, 6-ау да банкроттықтың әз ағылдында. Оған себеп жол ақысының дұрыс төленбеуі. Соның алдын алу мақсатында 11 қаңтардан бастап қоғамдық көліктерде билет бойынша рейд жүргізілуде. Соңғы кезде балалар мен зейнеткерлердің және мүмкіндігі шектеулі жандардың карталарын пайдалану жағдайлары жиілеген. Автобустың барлығында күніне 3 рет разные маршруттарда тексеріс өткіземіз. Не үшін бастадық? Бізде соңғы кезде көбейіп кетті без билеттер. Қазір мына факты бар. Балдар оқушылар сатып жібереді карткасын. 500 теңге, 1000 теңгеге даладағы кісілерге. Сонша біз бір талай кісілерді көрдік. Қайдан алдым дегенде сатып алдым дейді оқушыдан. Ондай фактор да бар. Соны айтып қояйық деп, соның бәрін болдырмау үшін осы жұмыс атқарып жатыр қазір. И жұмыс жүреді бізге пока. Ол не ограниченный сұраққа на постоянной основе. Айта кетейік, жолақы төлеуден жалтарғандарға әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 622 бабының 2 тармағына сәйкес 2 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, яғни 6900 теңге айыппұл салынады. Соңғы кезде өңірде тұрғындар мен жүргізушілердің қауіпсіздігін сақтау мақсатында жасанды жол кедергілері көптеп орнатылуда. Алайда кедергілер қойылғанымен белгілері жоқ деген көлік жүргізушілерінің арыздары бар. Заңсыз қойылған кедергілер көліктің жүріс бөлігін істен шығарып, шөпірлердің ығырын шығарған. Ал бұған қашан тұсау қойылады? Ескерту белгілері не себепті орнатылмаған? Заңсыз бөгеттер орнатқандарға қандай шара қолданылады? Гауһар Нұрлыбайқызы рет-ретімен. Кедергілерді көптеп орнату тұрғындардың заңды өрескел бұзуына байланысты. Сондай ақ жол көлік оқиғасын алдын алу үшін қойылған. Полиция департаменті мамандары кедергілерді орнату үшін тексерістер жүргізіп, жауапты мекемелерге нұсқама береді. 2021 жылы 82, ал 2022-де барлығы 114 нұсқама беріліп, тиісті шаралар алынған. Жасан жол кедергілер бірінші кезекте мектептердің және балабақшалардың тұстарында, адам көп шоғырланатын жерлердегі ойын алаңдарының тұстарында жасан Ертеме жаяу жүргінші тұстарына орнатылады. Сонымен қатар жол бойында авариялық қауіпті учаскелер орнатылады. Полиция департаментіне тиісті зерттеу жұмыстары жүргізілгеннен кейін Атырау қаласы әкімдігіне жасанды жол кедергісін орнатуға нұсқама жолдаған. Соның негізінде орнатылады. Бірінші кезекте жол көлік оқиғаларын талдау негізінде орнатылды. Және де тұрғындардың арыз шағымы негізінде зерделеп, сол бойынша тиісті нұсқама жолданды. Қала ішіндегі шағын көшелерді көлікпен аралап шықсаңыз, жол үстіне қойылған кедергілердің санынан жаңылысасыз. Кедергісі көп жерде жылдамдықты 40-тан асыра алмайды. Олай болмаса, көлік қозғалтқышы жерге тиіп, қосалқы бөлшектерін қолға ұстап кететіндей қорқасың деп тұрғындар арыз шағымдарын жеткізді. Сондай-ақ жолға жақын орналасқан тұрғындар қауіпсіздік үшін ағаштан, тастан немесе темірден жасанды кедергілер орнатып тастаған. Ал құзырлы органдар бұл заңсыздыққа жиі тексеру жүргізіп, кінәлі адам табылған жағдайда әкімшілік жауапкершілікке тартады. Жасанды жол кедергісін арнайы мекеме құзырлы органдардың шешімімен орнатады. Былтырғы жылы барлығы 2000 дана жол белгісін қондыру жоспарланған. Дегенмен мердігер мекеме жауапсыздығынан оның тек 726-сы орнатылған. 2000 дана жол белгісін орнатуға мердігер мекемемен келісім шартқа отырған болатынбыз. Алайда аталған мердігер мекеме өзінің келісім шартқа қарастырылған жұмыстарын уақытылы атқармай, аталған мердігер мекемемен қазіргі таңда сот процесі жүруде, келісім шарт бұзылып. Осы ағымдағы айдың соңына дейін мердігер мекеме анықталуы күтілуде. Мердігер мекеме анықталған соң
2022 жылы қондырылған жол жол кедергілеріне қажетті жол белгілері орнатылатын болады. Өткен жылы барлығы 1050 погондық метр жасанды жол кедергісі орнатылса, биыл 1000 метр орнату жоспарлануда. Ал белгі тақтайшылары жауапты мердігер мекеме табылса, жыл соңына дейін орнатылмақ. Өңірде соңғы уақытта шетелдіктер тарапынан қылмыстар көптеп орын алуда. Өзге мемлекет азаматтары заңсыздыққа жиі жол береді. Қала аумағында жүргізіліп жатқан мигранттарға қатысты жедел профилактикалық іс-шараның алғашқы күнінде 200-ге жуық құқық бұзушылық тіркеліпті. Құжат мерзімі өтіп кеткен, тіпті құжатсыз жүргендер де анықталды. Заңсыз көші-қонды ұйымдастырушылар да жоқ емес. Ережеге қайшы жұмыс күшін тарту, пайдалану дерегі де тіркелген. Қазақстан мен шекаралас елдерден келген еңбек мигранттары экономикалық себептермен ғана келеді. Әрине, бірінші кезекте бұл арзан жұмыс күші. Олар біздің елде қолайлы жұмыс пен жоғары жалақы табады. Қала аумағының өзінде іс-шара кезінде 199 құқық бұзушылық тіркелген. Оның ішінде 20-дан астамы құжат мерзімі өтіп кеткен, 100-ден астамы құжатсыз. Тіпті Ресей Федерациясында 2021 жылдан бастап мемлекетаралық іздеуде тұрған Өзбекстан Республикасының азаматы анықталды. Сот шешімдерін Қазақстан Республикасының тысқары шығарылған және Қазақстан Республикасында болу мерзімдері бұзылған шетелдіктерге қатысты шаралар алу, шетелдіктер мен көші-қон заңдылықтарын сақталуына бақылау жүргізу мақсатында 2022 жылы еңбекші көшіп келушілерге 20 мыңға жуық рұқсатнама берілген. Олар жеке тұлғалардың үй шаруашылығында ғана қызмет атқарады. Заңды тұлғаларға немесе мекемелер мен кәсіпорындарда жұмыс істей алмайды, бірақ көпшілігі заңнан аттап құқық бұзушылыққа барады, дейді мамандар. Еңбекші көшіп келушілерге рұқсат алу үшін осы шетел азаматтары халыққа қызмет көрсету орталығына жүгінеді. Жүгінген кезде өзімен бірге өтініш тапсырады. Сонымен қоса паспорт болу керек. Ана шекараны кесіп өткен туралы белгісі болу керек міндетті түрде паспортында. Сонымен қатар жеке табыс салығын төлеген туралы анықтама, медициналық сақтандыру туралы құжат болу керек. Өңірде мигранттардан бөлек өз елінің қорғауын пайдалана алмайтын және еліне қайта бара алмайтын босқын мәртебесіне өтініш берушілер де бар көрінеді. Нәтижесінде бүгінде 39 босқынға пана іздеуші куәлігі берілген. Он тоғызыншы қаңтар православия христиандары шоқыну мерекесін атап өтеді. Сол күні суға шомылады. Сөйтіп, дүниежүзінің православ христиандары крещение мерекесін атап өтті. Шомылудың негізі кресті суға матыру болғанымен, кресті жоқ қазақтарда шомылып жатты. Тіпті әлеуметтік желідегі кейбір бейнежазбадан православ христиандардан гөрі мұсылман қазақтардың көп жүргенін көрдік. Ескерте кететін маңызды нәрсе, христиан діні бойынша аталмыш күні күнәдан тазарамын деген мақсатта ауа райының суығына қарамастан, аязды далада мұздай суға түсу шарт емес. Біреулер денсаулықтарын шыңдап, судың емдік қасиетін ойықтарға сүңгі арқылы бойларына дартып жатқанда, басқалар қажетінде пайдалану үшін ыдыс аяқтарына су толтырып әлек. Сондықтан мұздың үстіне халық көптеп жиналды. Ал оның қалыңдығы 40 сантиметрден аспайды. Үлкен салмақ түсе қалса, мұздың морт сынып кетуі ғажап емес. Сондықтан жамағаттың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында сақтық шаралары да ұмытылған жоқ. Жалпы мереке қалай өтті? Сюжетке зер салайық. Бұл православтар үшін қасиетті мереке, яғни 19-шы қаңтар күні, міне осы мұз ойықтарына ертең дін өкілдері түсетін болады. Бұл мұз ойықтарын жергілікті Дінстері басқармасының өкілдері мен төтенше жағдайлар қызметкерлері бірлесіп осы ойықтарды жасаған. Қазір енді бүгін түнгі ауысымнан бастап төтенше жағдайлар қызметкерлері осы жерде арнайы күзет шараларын ұйымдастыратын болады. Себебі сақтықта қорлық жоқ. Құтқарушылар шомылатын орындарға арнайы барып тексереді. Мұздың қалыңдығы да ескеріледі. Мамандар өңірде белгіленген өзендер мен су қоймалары қауіпсіз деп отыр. Атырау қаласы бойынша бірінші орын бізде ITK би көшесінде орналасқан Орал ресторанының тұсында, екінші орын бізде тұрғындар қалашығы маңында, және үшінші орын бізде Мешников Баймұханов көпірінің тұсында. Тағы да аудандар бойынша бізде Құрмағазы, Жылой, Махамбет, Индір аудандарында орындар болады. Жылой, Мақат, Исатай, Қызылға, оларда ешқандай орындар болмайды, ешқандай шаралар өткізбейді. Енді 18-19 қаңтар аралығында діни мейрам кезінде облыс тұрғындарының қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін Атырау облысы төтенше жағдайлар департаментінің құтқарушылары мен жеке құрама күшейтілген режимде кезекшілікке тұрады. Төтенше жағдайларға жедел әрекет ету үшін 10 сүңгірлік жинақ, 42 құтқару жилеттері
8 kutkaru şimberleri, 8 birlik avtokülügü және 3 birlik kutkaru taktayışı дайындалды. Адамдар суға шомылмастан бұрын өзінің денсаулығына қарайлау керек. Бұл мамандардың кеңесі. Ал суға түсу кезінде өзіндік ережелерді сақтау басты назарда болғаны жөн дейді шіркеу қызметкері. Поэтому хотелось бы пожелать, опять-таки, чтобы кто соберется купаться. Бұл рәсімде суға шомылған адамдардың барлығына денсаулығы келсін, және де бұл дүние мереке кезінде ешқандай қайғылы жағдай орын алмасын деп тілеймін. Суға сүңгімес бұрын бір айдай уақыт дайындалуы шарт. Тіпті дәрігерлердің кеңесіне жүгінген жөн. Су ішінде 1 минут уақыт қана тұруға болады. Негізгі ережеге бекітілген уақыт 20-30 секунд. Қатты суықтан жүйке жүйесі де шошынуы мүмкін. Сақалды құрылыстардың жайы бітер емес. Облыс көлемінде мұндай нысандар жетерлік. Мәселен, шаһар маңындағы фармацевтикалық зауыт құрылысы 9 жылдан бері аяқталмай тұр. Нысанды салуға 7 миллиард 400 миллион теңге бөлінген. Бұл Орталық Азиядағы ең ірі зауыт болуы тиіс еді. Алайда қазір бұл нысан қала сыртында қаңырап тұр. Ал жергілікті әкімдік жобаны ары қарай жандандыру үшін инвестор табылмай әлек. Енді бұл құрылыстың тағдыры не болмақ? Жауаптылар не дейді? Экраннан алсамаңыздар. 2013 жылы жобаны салуға бюджеттен 7 миллиард 400 миллион теңге бөлінген. Зауыттан шығатын дәрінің сапасының жоғары болуы үшін шетелдік медицина саласының мықты мамандарын да шақыртқан. Тіпті шикізатын Үндістан мен Қытайдан алдырмақшы болған. Ал осы жобаға 1 миллиард теңгеге жуық қаржы салған, Атырау әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы қаржының мақсатсыз жұмсалғанын байқап, сотқа жүгінген. Жобаның бастамашысы Атырау әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясына 2018 жылы 60 миллионнан астам қаржыны кері қайтарды және бір жылдан кейін 810 миллионға бағаланған мүлікті кері берді. 2019 жылы корпорация барлық жіберілген қаржыны қайтарып алды. Алдағы уақытта Атырау әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы бұл жобаны қаржыландырмайды. Ал әкімдіктегілер сақалды құрылысты әрі қарай жандандыру үшін инвестор іздеуде. Әзірге нысанға қызығушылық танытып отырған бірде бір компания жоқ. Облыс әкімдігі мен қалалық инвест акционерлік қоғаммен бірлесіп инвестор іздестірілуде. Алыс және жақын шетелден келетін бизнес және ресми құрылымдар өкілдеріне ақпарат жеткізілуде. Инвестор табылған уақытта компания басшылығы келіссөздер жүргізуге дайын. Әзірге инвестор табылған жоқ. Орталық Азиядағы ең ірі зауыттардың бірі болу керек, бұл өндірістің өніміне қашан қол жететіні белгісіз. Жауаптылар атымтай жомарт табамын дегенше, нысан құрылысы пайдаға аспай қалмаса игі. Баяғы жартас, сол жартас. Сағызша созылған құрылыс нысандары қаламызда да бар. Қазірдің өзінде облыс орталығында 12 құрылыс нысаны аяқсыз қалған. Дамбы селосындағы 300 орындық мектеп құрылысының басталғанына 4 жылдан асқан. Сырты жарқырап бүтін тұрғанымен іші түтін. Балаларымыз енді жаңа мектеп табалдырығын аттайды деген ата-ананың үміті су сепкендей басылды. Жауапсыз мердігердің қылықтарына қашан тоқтау қойылады? Бұл мәселе қалай шешіледі? Нұрайым Рүстемқызы анықтап көрді. Дамбы селосының Амангелді ауылында осыдан 4 жыл бұрын басталған мектеп құрылысы әлі бітер емес. Қабырғасы көтеріліп, шатыры жабылып, сырт көзге дайын көрінгенмен жұмысы әлі жетерлік. Жергілікті билік өкілдерінің айтуынша жобалық құны 1,5 миллиардқа жуық теңге тұратын білім ордасының құрылысын мердігер мекеме жарты жолда тастап кеткен. Ал тұрғындар болса, білікті кадрлармен жасақталған сапалы мектепте балаларымыз білім алса деп армандайды. Сол қаладағы мектептерден білім алу үшін соны біз ауылдан ашқызамыз ба деп қалалық білім бөлімі Шәңгірейбай жолдаспен келіскен болатынбыз. Шәңгірейбай жолдас кадр әзірлеп жатырмын. Кадрым дайын деді, бірақ мектеп әзір емес. Мектеп құрылысы кешігіп жатыр. Оның не себепті кешігіп жатыр? Бізге белгісіз. Бізге айтқан әңгімелер ақшасы желініп қойды, сіз сотта дейді. Оның сот болады дегенде 2 жылдай болды. Ал енді 2 жылдан бері бір мектептің сотының бітпейтініне керемейтін бар мен білмеймін. Мердігер мекеме мектеп құрылысын 2019 жылы аяқтау керек еді. Алайда салғырттықтар үшін үстерінен қылмыстық іс қозғалған. Сот процесі 2 жылдан бері жалғасып келеді. Шешімі әлі жоқ. Сот нәтижесінің нақты қашан шығатыны да белгісіз. Әйтеуір билік өкілдері жуық арада құрылыс нысаны қайта жаңғырады деп сендірді. Енді Атырау қаласы Дамбы селосында орналасқан 300 орындық орта мектептің құрылыс жұмыстары 2018 жылы шілде айында басталған болатын. Қазіргі уақытта енді 2019 жылы
сот материалдарына құжаттар жолдануына байланысты құрылыс жұмыстары қазіргі уақытта аяқталып, мердігердің үстінен іс қаралуда. Енді ол іс бойынша соттың шешіміне сәйкес тиісті шешім шыққаннан кейін, тиісті нәтижелі жұмыстар аяқталғаннан кейін алдағы уақытта жоспар құрылып, жұмыстың жалғасын табады деп ойлаймыз. Жауаптылардың айтуынша құрылыс жұмыстары сапасыз жасалған, мердігер мекеменің салғырттығынан нысан аяқсыз қалған. Енді сот шешімі шыққан соң сметалық жобалар қайта жасақталады. Содан кейін ғана жөндеу жұмыстары қайта жалғасын таппақ. Құлсардағы ескі апатты үйлер шаһар көркіне сын келтіріп тұр. Шағын қаланың шырайын кетірген ескі үйлер мен ондағы кәріз жүйесінің тозып істен шығуы тұрғындарды алаңдатып отыр. Айтуларынша, көп қабатты үйлердің бірде біреуі жаңғыртудан өтпеген. Аудандағы 100 пәтерлік жаңа үйдің құрылысы аяқталса да пайдалануға берілмей отыр. Тақырыпта Серік Жексенбайұлы тарқатады. Гүлзира Мекебаева Құлсарда 30 жылдан бері тұрады. Тұрғынның айтуынша, Ақшам аудандағы инфрақұрылым жүйесі ақсап тұр. Мұндағы көп қабатты үйлердің коммуникациялық жүйелері әбден тозған, ауыз су мен кәріздік құбырлары жүйесінен шығады екен. Подвалында, бәрі толып тұр, шіріп жатыр. Подъезд итак шіріп жатыр. Ортамызда бір мусор, мусор дейтін тапсам, аяқ баса алмайсың. Енді қазір кішкене шағындап жақсы болды ғой. Енді баяғыдан бері тұрып келатырмыз. Енді мына саябақ әйтеуір Құдайға шүкір баяғыда шәкірдің кезінде салған. Бүгінде қалада апатты деп танылған 15-ке жуық үй бар. Қаладағы 232 үйді күтіп ұстайтын бірде бір кооператив жоқ. Күтеусіз, қараусыз қалған тұрғын үйлерге тұрғындар өз беттерінше жөндеу жұмыстарын жүргізіп келеді. Әсіресе жаз мезгілдердегі жағдай тіптен мүшкіл. Сондай үміттеміз, мына подвалдарды беру, мына халық тұрып жатыр мында мысалы, маса күн істеген мүмкін емес, маңына бара алмайсың күн жылынса. Мына микроэн үйлердің. Құлсарда тұрғын үй құрылысы баяу жүруде. 2019 жылы құрылысы басталған көп пәтерлі 5 қабатты үш үй өткен жылы аяқталғанмен пайдалануға берілмей тұр. Оған себеп жоғары қабаттағы үйлерге су қысымының жетпеуі болып отыр. Қазір жауапты мердігер мекеме қосымша су қазандығын орнатып жатыр. Жаңа үйлердің иелері жақын арада қоныс тойын тойлайды деп сендірді құрылыс басқармасындағылар. Жылой ауданы Құлсар қаласындағы Атырау ықшам ауданындағы 100 пәтерлік 5 қатарлы 3 тұрғын үйдің құрылыс жұмыстары бойынша келісімшартқа сәйкес мердігер мекеме ағымдағы жылдың 31 қаңтарында аяқтауы тиіс. Қазіргі таңда жалпы тұрғын үйдің құрылыс жұмыстары аяқталды. 4-5 қабаттарға су қысымының көтерілмеуіне байланысты қосымша 200 куб болатын су резервуары жасалуда. Қазіргі таңда күннің қолайсыздығына байланысты қазір қайта көму жұмыстары кішкене тұралап тұр. Айтып кеткен келісімшартқа сәйкес қаңтардың 31-ден тапсыру керек мердігер мекеме. Ауданда атқарылған ауқымды істерде жоқ емес. Моноқалаларды дамыту бағдарламасы аясында ауданда өткен жылы 210 метрлік автокөлік көпірі құрылысы аяқталып, пайдалануға берілді. 2023 жылы мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында 122 көшені жарықтандыру жоспарға енгізілген. Атырауда төрт түлік мал судан тарғып қалды. Қараша айының басынан басталған аяз ашық су көздерін қатырып тастады да, төрттілік малға тірлік нәрін тауып беру күрт қиындады. 90-ның күнінде мал суарудың азабы өз алдына, соны тауып берудің өзі шаруалар үшін үлкен күшке түсуде. Жерасты су көздері 80-120 метр тереңнен шығатын аудан үшін құдық қазып алуда оңай емес. Ал арнайы техникамен қаздыратын ұңғымалардың субсидиясын мемлекет төлемей тастаған. Малшылардың мұңын тыңдап келген тілшіміз әңгімелейді. Жылой ауданындағы 400-ге тарта шаруашылықтың дені осы жем өзені бойынан ұзай алмай жүр. Себебі қырда су жоқ. Жылда осы уақытта көбік қардан сусыны қанып, тебінде жататын жылқы мен сыйыр қазір өзеннің мұзын жалап жан бағуда. Ал аязбен алысып, мал суарған малшының азабы айтпаса да түсінікті. Осы Жылой еліне осы нәрдің көзі осы. Бұл қысын бел кішкене қытымырлау, қатылау болып тұр. Шаруаларға кішкене қиындау болып тұр. Бел келіп тұр, бірақ дегенмен мына қыстың қатаңдығына байланысты осындай жағдайлар қайталанып тұр. Енді кеңде кейін қарай отырған шаруашылықтар бар. Иә. Тасып суарып беріп отқан, бірақ бәрі осы жем өзеніне байланысты. Ауданда 21 мың сиыр, 77 мыңнан астам қой ешкі, 12 мың жылқы мен 10 мыңдай түйе малы бар екен. Олар 75 қыстақта бағылуда. Жем шөп қоры жеткілікті. Тек қинайтыны су болып тұр. Біздің ауданда жем өзені жоқ жерлерде
жерастуун пайдаланат. Ол жерде да казыр скважин казып жерастуун пайдаланса өтө жакшы болот. Онун өкмөт тарапынан мурун 80% субсидия болгон, аны казыр алып тастады. Бүгүнкү күндө сонун кайтадан күчүнө эндирсе шаруачылыктарга көп пайдасы тиерет. Кургакчылык тек Жылой ауданынын гана эмес, Муңайлы өңүрдөгү Исатай, Макат аудандарындагы да мал менен жанга кыйын тийип тур. Синоптиктердин болжоунча каңтар айы осындай кургак өтөтүн сыңайлы. Сондуктан шаруаларга тек өз күчүнө сенүүдөн башка амал жок. Эгер мен берип карасаңыз, халыктын турмуш жагдайына асер эткен факторлор көп. Ал аны болдурмоодун айла тасилдерине тек мемлекет эмес, карапайым бокарада атсалышкан үчүн. Бизнес субъектилери де осы мүддөгө жумулса кубакып, өйткөнү кеңесип пишкен тон эч качан келте болмайт. Албетте, ал күнгө жетербиз. Тек урпактын амандыгы, замандын тынчтыгы, халыктын бакуат кумура бәринен бийик. Эндеше, осы айтылган келели кеңес оралымды ойдан өзүңүз түйүн жасаңыз, патша көңүл көрөрмен. Келесе көрүшкөнчө аман, сау болуңуздар.